құрметті көрермен, біздің сіздерге тосын сыйымыз бар. Кеше ғана чемпион атанған жеті кездесудің жетеуінде жеңіспен аяқтаған 20 жасар Садриддин таңғы хабарға арнайы келіп отыр. Ал, Садриддин бауырым, қош келдің. Жеңіс құтты болсын. Жеңіс құтты болсын дейміз. Сонымен қарсыласың жайлы айта кетейікші. Бір алдын ала, бір жоспарлап техникасын олай меңгерген боларсың, ә? Әлде бірден шыға береміз ба? Жоқ. Әрине, ол бір екі ай бұрын белгіленетін бір қарсыластардың бірі. Әр қарсыласқа біз бір тактикалық түрде, тренировка барысындағы түрде әртүрлі. Иә, Садриддин, микрофон жақын ұстап алсаң. Иә, дауыс. Өзгерулерді тренерімізбен бірге отырып, жаңағындай талқылаймыз. Сондықтан бұл спортшыны біз екі ай бұрын білдік, осы спортшымен шығатынымызды. Жалпы мықты, иә? Иә. Өзімнің кездесуімдегі ең мықты, жаңа титуловный деген осы, осы қарсыласым болды. Енді өзім қателеспесем, 2017 жылы келдің-ау деймін кәсіпқой боксқа, иә? 2018-де келдік. Неліктен Канада? Біздің енді көптеген боксшыларымыз Америка елін таңдайды ғой осы жаттығуға. Сен неліктен Канада елін таңдадың? Негізі менде де бірінші таңдауым Америка болған, бірақ олар кішкене жаңағындай документ жағынан, құжат жағынан дегендей созды кішкене. Содан соң маған ыңғайына жаңағы Канада болып тұрды. Канаданы мен айта алмаймын, бір Америкадан бір жерде қалып кетеді. Өйткені ол жақта қанша мықты спортшылар бар, жаңағы Канаданың өз елінің спортшылары бар, біздің қазақ бауырларымыз бар, ол жақтан да шығып атқан Батыр Жүкенбаев, Нұрзат Сәбиев, Абылай Хұсайынов дегендей. Ол жақтан бір мен бір төмендік, бір ешқандай бір сезінген жоқпын. Сондықтан мен Канаданы таңдадым, маған ыңғайлы болды Канада. Енді қыздың көзі қызылда дейді ғой, дәл қазір енді қыздың көзі жасылда болып тұр. Мен мына белбеу туралы сұрағым келіп отыр, өте ауыр екен өзі. Бұл қандай жүлде? Өткендегі? Иә, осы соңғы кездесудегі WBC тұжырымы бойынша жастар арасындағы бос тұрған белбеу болатын. Біз жаңағында мексикалық екеміз осы пойызға таластық белбеуге. Енді иншаллах осы пойызды енді маған қорғауға тура келеді. А, енді қорғау керек, е? Иә. Енді бұдан кейін қорғайсың деген үміттеміз, е? Иә. Ешкімге бермей деп. Енді мен шын мәнінде бокс тамашалап жүріп, осындай белбеуді бірінші рет қолыма ұстап отырмын дәл қазір. Содан Садриддин, саған көп рахмет. Суретке түсіп ал. Иә, міндетті түрде бағдарламадан кейін түсіп алатын боламыз. Иә. Орнына қойсаң болады, Раушанжан. Ал енді алда қандай жоспарлар бар? Қандай жарыстарға шығамыз? Садриддин, осы жөнінде айта кетсең. Бұл енді бұл кездесулер тек енді бастамасы. Иә. Үлкен жекпе-жектер әлі алда деп ойлаймын. Бұл бұл кездесу жаңағы біз әлі еске кірген жоқ, бесіктің тұтқасы бұл кездесу әлі. Иншаллах үлкен кездесулер әлі бәрі алда. Сондықтан мен дәл қазір бір айта алмаймын, осы жылға мен осындай план құрып, осындай жоспарларымыз бар деп айта алмаймын. Өйткені ол әлі белгісіз. Тек осы қарсыласымыз сол бір ай, екі ай бұрын белгіленеді. Сол кезде біз планды жай құра бастаймыз. Анау жаттықтырушыңызды білсек. Бапкеріңізді білсек. Бапкеріңіз туралы. Бапкерім сол канадалық Марк Рамзи деген кісі. Канаданың сол қазір ең тренерлардың арасынан ең мықты. Бапкер? Иә, жаттықтырушы осы кісі. Әлхамдулиллах, бұл тактика жағынан болсын, физикалық жаңағы тренировка жағынан болсын, өте жақсы дайындайды. Әр қарсыласқа әр түрлі дайындайды бізді. Қай тілде сөйлесесіңдер? Ағылшын тілінде ме? Ағылшын, иә. Өзің ағылшын тілін меңгергенсің? Ағылшын тілін толық меңгермегенмін, бірақ жаңағы түсінесіз ғой. Осындай жаттығу жұмыстарына әлемдік деңгейдегі чемпионаттарға дайындық жұмыстары қанша уақыт алады шамамен? Күніне қанша уақыт алады? Күніне екі мезгілден жаттығу жасаймыз сол жақта. Бір арасында демалыс уақыттар болады. Ал көбінесе күніне екі жаттығудан. Соңғы бір апта қалған кезде тек бір тренеров, бір жаттығудан, өйткені уже салмағымызды төмендетеміз. Сол кезде уже адам әлсірейді дегендей жаңағыдай, тек салмаққа жұмыс істейміз, сүрудің жолымыз деп. Енді осы орайда шаршалаң дейміз ғой, енді рингтегі өзіңнің үздік сәттеріңді бейнелейтін бір бейнеролик арнайы дайындаған болатын, соны тамашалап алайықшы. Дәл қазір. И
тамаша өте керемет. Енді Садриддин жалпы нокаут дейміз ғой енді. Осы нокаут жаңағы қарсыласыңызды сұлатып құлатқан кезде қандай сезімде боласың? Енді алдын ала бір дайындаласың ба осы нокаутқа құлату үшін де, әлде қалай тосыннан келіп қалатын бір соққы бола ма? Бокста бір соққы шешеді ғой. Сен күтпеген жағдайда болады. Мүмкін сен өзің қалап тұрып қазір ұрып құлатам деген онда ешқашан болмайды. Аяғасынан болу мүмкін, иә. Мүмкін сен қалап тұрған кезде ол кейде болып қалады, кейде. Жоқ, былай настрой дейміз ғой, енді өзіңді бір бағыттап, бүгін осы рингке шыққан кезде мен нокаутпен сұлатам деген оймен шығасың ба кейбір кезде? Әрине, иә, сондай әр кездесуімде сондай ой болады, бірақ бір Аллаға тәуекел етеміз. Мүмкін ол мүмкін болмауға қалуы да мүмкін, сондықтан бәріне дайын болып шығамыз ғой. Енді көптеген сұрақтар келіп жатыр ғой, соның ішінде Садриддин қай жақтың тумасы деп жатыр, қай өңірдің тумасы? Отбасыңыз туралы айтып өтсеңіз. Оңтүстік Қазақстаннан боламын, Жетісай ауданынан, сол жақта туылып өстім. Әкем, анам, әлхамдулилла қасында үш әпкем бар, бір қарындасым бар, отбасында бесеуміз, мен жалғыз ұлмын. Олар енді сіздің жекпе-жектеріңізді қарап отыра ма? Иә, қарайды. Кейде аналарымыз айтып жатады ғой, мен баламның соққы алғанын көргім келмейді, сондықтан қарамаймын, бақыламаймын деп. Сіздерде қалай бұл жағы? Садриддин мағынасы үйреніп қойған сияқты ғой. Менің балам бәрін нокаутпен құлатады деп. Әлеуметтік айта беріңіз. Анамыз, әкеміз үйде бәрі отбасымызбен күтіп отырады, көреді бәрі. Әлеуметтік желілердің көп қолданушылары, тіпті 75%-ға жуығы қыз балалар десем қате айтпайтын шығармын. Солардан бір келіп жатыр екен сұрақ. Садриддиннің басы бос па екен дейді. Бос. Қазір бізге жаңағындай дәл қазір ондай жаңағы қызбен сөйлесіп, қызбен жаңағындай жүріп дейді ғой, ондайға қазір уақыт жоқ. Иә, өйткені біз жаттығуымыз бар, көп уақытымыз сол жаттығуға кетеді. Алдағы уақыттарда мүмкін болып қалар дейсіз ғой. Тамаша. Садриддин, енді жалпы енді көптеген спортшылардың әкесі осы спортта жүреді, иә, сол арқылы баласын беріп жатады. Сенің әкең спортта ма, бауырларың? Әрине, менің әкем осы спортқа алып келген ең бірінші адам. Ол менің жаңағы спортты бастадым, нөлден бастап 100-ге дейін дейді ғой, нөлден бастап 100-ге дейін толық менің қасымда болды. Әрқашан мен үшін жаңағындай поддержка дейді ғой, қолдау. Иә, қолдау. Кішкентай кезінен бастап маған қолдау берді, өйткені қанша сәттер болды, мен жеңілген көп сәттерім болды. Ешқашан айтқан емес маған, боксты ғой, саған бокс жараспайды деген сияқты. Ол кісі спортпен, бокспен шұғылданған ба? Жоқ. Әлде басқа спортпен? Жоқ, бокспен шұғылданбаған, бірақ өзі спортқа қатты қызығып, спорт жолында жүрген кісі. Жалпы осы спорт түріне, боксқа бала қанша жасынан бастап келген дұрыс деп ойлайсыз? Негізі мен өзім ойлаймын сол 10 жас, 11 жас дұрыс деп ойлаймын. Бірақ 15-16-ға келсе де енді кеш емес деп ойлаймын, әр адамның өзіне байланысты. 20-ға келіп әлем чемпионы болып жатқандар да бар. Сондықтан ол адамға байланысты, бірақ мен өзім ойлаймын сол жастан бастап жаңағындай жақсы болады, тез меңгереді деп ойлаймын. Кәсіпқой боксқа 2018-де келдім деп жатсың ғой, ерте келген жоқ деп ойламайсың ба? Жоқ, өйткені менің кішкентай кезімдегі жаңағындай арманым. Негізі адам қандай нәрсені қаласа, сол нәрсеге талпынса, ол нәрсеге жетеді екен. Менің негізгі арманым ол, көбісі ол нәрсені айтсам таңғалады, менің арманым негізінде олимпиада чемпионы болу емес еді. Менің арманым, өйткені білмедім, өйткені маған кішкентай кезімнен жаңағындай кәсіпқой боксты көп көретінмін. Өйткені олардың кәсіпқой бокста жаңағындай үлкен жеңістер, үлкен жекпе-жектер, Қазақстанның атын тек бірге бір шығып дәлелдейсің жаңағындай. Сол сияқты олимпиаданы мен одан соң барып любительский жаңағындай әуесқой бокс дейді ғой, әуесқой боксты көріп, әуесқой боксқа қызығып, тек әуесқой бокста осы кәсіпқой боксқа деген қадам ретінде қабылдадым деп айта аламын. Енді көп адамдар айтуы мүмкін ғой, ерте кетті, ерте келді деп айтады ғой. Айтады, иә. Өйткені бұл жасқа келіп кәсіпқой боксқа алғаш болып келген қазақ елінде өзің шығар, Садриддин. Біздің студиямызға хабарласып жатқан көрермен бар екен, Садриддинге қоятын сауалы бар сияқты. Ендеше қабылдайық. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Мен Астана қаласынан боламын, есімім Нұрлан. Қонаққа сұрақ қояйын деп едім, келесі қарсылас қай жерден болады екен, қашан болады екен? Келесі жекпе-жек қай жерде, кіммен болады дейсіз? Ондай ақпарат бар ма? Ассалаумағалейкум. Ол әлі толық белгісіз, бізге әлі айтқан жоқ. Айтса біз жаңағындай инстаграм желісіне, жаңағындай әлеуметтік желіде шығарамыз, иә. Енді кімді үлгі тұтасың, Садриддин? Жаңағындай не ма,
қалай айтсам болады. Осы спортшыға ұқсағым келеді деген сияқты ма? Иә. Ондай үлгі тұтатын жаңағы кумир, кумир ғой. Кумир деп айтуға болады. Кумир менің бұл спортта спорт жолындағы кумирім жоқ. Жоқ. Иә. Былай бірақ әр спортшыдан бір үлкен мықты дәрежеде жүрген спортшылардан мен бір нәрсе болсын алғым келеді. Бірақ мен нақты бір осы кісіге ұқсағым келеді, осы кісіден үлгі алып, осы кісідей болғым келеді деген мен ешқашан жаңағындай кумир дейді ғой, ондай кісім болған жоқ. Мына боксшымен бокстасқым келеді, шаршы алаңда кездескім келеді деген боксшы бар ма? Әрине бар, ондай спортшылар көп. Кімді айта аласың? Канелоны айта аламын, Альваресті. Иншаллах болашақта. Дәл қазір айта алмаймын, мен дәл қазір ол спортшыға мен дайынмын, қазір шығамын деп жаңағындай өзіме бір үлкен ол үлкен жауапкершілік, қанша қазақ елінің көк тудың оны қорғау керексің. Сондықтан мен қазір 5-ші класта болып, мен 11-ші класқа секіріп кете алмаймын да. Сондықтан бәрі ойлаймын, альхамдулилла, өз уақытымен келеді деп. Біршама уақыт керек дейсің ғой. Әрине, бірақ ең жаңағындай қазақ елінің жауы болып кетті деп айта аламын Канелоны. Өйткені бәрі жаңағындай Головкин ағамыздың кішкене сәтсіз болған несі бар, кездесуі бар. Соған қарай Канелоны көбісі жақтырмайды. Енді ойымызда сол, иншаллах сол кісіге біз толықтай дайындаламыз деп айта аламын. Головкинді кездесіп тұрасың? Жоқ. Мүлдем кездескен жоқсың? Жоқ, кездескен жоқ. Бірақ алдағы уақытта кездесу жоспарда бар ғой? Әрине. Уақыт болса. Енді ол Америкада, сен Канадада бір біріңе жақынсыздар ғой деп жатқаның ғой. Иә, болашақта кездесеміз. Енді Хуаресті жеңгеннен кейін әлемдік бокстың сарапшылары сіздің тактикаңызды, техникаңызды көріп, соған оң бағасын беріп жатыр, қызығып жатыр деген сияқты. Стильдіңіз ғой енді. Иә. Өзіңіз қандай әсерде болдыңыз мындай пікірлерді естігенде? Жаңағындай айтып жатыр, Головкиннің стилінде деген сияқты. Негізі мен өзімнің стилімді Головкинге ұқсатпаймын, өйткені Головкин әр уақытта алдыға, жаңағындай алдыға жүріп, қарсыластарын шабуыл. Иә, шабуыл жасап қарсыластарын қиын сәтке жаңағындай алып келеді. Ал сені кім? Ал мен енді Головкиннен кішкене бөлек ұрып, кейде артқа кетіп, әр жерде, әр төрт бұрышты рингтің әр жерінде жаңағындай бір жерде тұрмай ойқастап жүру дейсің ғой. Стилім мен Головкиннің стилі мүлдем келмейді деп айта аламын. Сенің стилің ратуы бар ма? Мұлай аталады деген сияқты. Спорт тілінде? Контрпанчер деп айтылады. Контрпанчер, иә? Яғни ұрып жүріп, қашып, қорғанып ұру деген, иә? Тамаша. Енді Садриддин, өзіңе тек қана сәттілік тілейміз. Алтын уақытыңызды көріне беріңіз дейміз. Қалың қарға қарамай алтын уақытыңды бөліп келгеніңе рахмет. Әрдайым жеңістің тұғырында көріне бер. Қазақтың туын көкке желбіретіп, әлемге таныта берші. Біз сенімен мақтанамыз. Әмин, рахмет. Иә, ана белбеуді бізге ұстатқаныңа да рахмет айтамыз шынымен де.